Сенен де қашамын деп, қояннан қашып кетеді. Жүре береді, жүре береді, бауырсақтың алдынан қасқыр шығады. Қасқыр бауырсаққа: «Бауырсақ, бауырсақ, мен сені жеймін», – дейді. Сосын бауырсақ айтады: «Қасқыр, мені жемеші», – дейді. Сосын бауырсақ: «Одан да мен саған, қасқыр, өлең айтып берейін», – дейді. «Атамнан да қаштым, апамнан да қаштым, қояннан да қаштым, енді сенен де қашамын», – деп қаша жөнеледі. Қашып бара жатқанда бауырсақтың алдынан аю шығады. Аю: «Ей, бауырсақ, мен сені жеймін», – дейді. Сосын бауырсақ: «Аю, мені жемеші, мен саған өлең айтып берейін», – дейді. Сосын «Өлең айтып берейін», – дейді. «Атамнан да қаштым, апамнан да қаштым, қояннан да қаштым, қасқырдан да қаштым». Сөйтсем, аюдан да қашып кетеді. «Енді сенен де қашамын», – деп, аюдан да қашып кетеді. Сосын ол қашып бара жатқанда алды